Ардақты ағай, тойымыздың жұлдызы мен құндызы, жастарға бір сәтке уақыт бөлейікші. Мынау әр жігіт үйленгеннен кейін жол жүру ережелері де сол жігіттің өміріне керегі болады екен. Сондықтан менің жастарға бір 5-6 сұрағым бар. Бірінші сұрағым, мінекей, тойымыздың негізгі себепкері Бағдәулет мырза, сізде право бар ма? Әрине. Право бар. Сатып алдыңыз ба, оқып алдыңыз ба? Шындығын айтыңыз. Сатып алдым. Молодец, шындығын айтсыз, сатып алдым дейді. Ендеше бірінші сұрақ сізге, экранға назар аударамыз. Бағдәулет мырза, мынау қандай жол белгісі, қандай знак? Главный, ба? Главный, яғни бүгіннен бастап сен үйде Главнымын. Главныймын дейді. Шамаларымыз бар ма? Міне жігіт. Келесі знак, назар аударайық. Жанерке, сізге мынау қандай знак? Уступить дорогу. Уступи дорогу. Түсіндіңіз ғой, ана кісі главный. Всегда жол беріп жүресіз сол кісіге. Келесі знак, назар аударайық. Мынау қандай знак, Бағдәулет? Налево нельзя. Налево нельзя. Түсіндің ғой, үйлендің енді вообще налево нельзя. Үйден шығасың, үйге прямой қайтасың. Келесі знак, назар аударайық. Жанерке, мынау қандай знак? 40-тан асыруға болмайды. 40-тан асыруға болмайды. Бұл сіз өзіңіздің папа мамаңыздың үйінде ерке қыз болдыңыз. 150-мен, 180-мен жүрдіңіз. Ал енді бұл жақта келінсіз, 40-тан асырмайсыз. 40-тан асырсаңыз, сізді адас деген радар түсіреді. Есіңізде болсын. Келесі знак, назар аударайық. Мынау қандай знак? Бағдәулет. Так, жұмыс жүріп жатыр. Жұмыс жүріп жатыр, айналып өт. Бұл сен ана достарыңа касается. Сен үйлендің, сені біраз уақыт мазаламасын, е? Сен жан-жағыңды реттейсің дегендей. Келесі знак, назар аударайық. Мынау қандай знак? Осторожно, дети. Осторожно, дети. Осы знак, құрметті көпшілік, бүгінгі тойымыздың егесі Қайрат мырза мен Сержан құдамыздың есік алдында ілініп тұратын болсын, ортақ немере шөберенің саны 100-ге жетсін дейміз. Рахмет, жастар, жайғаса қойыңыз. Өзгелерден дара туған, өр намыстан жаратылған, сөз бастайтын бұл өнерім хан мен бойға таратылған, құтты меркі даласының жан серіктей баласымын, қастерлі алашымның қошемет, қошемет, сыйлаймын әр асылын. Той тойлап думандатқан ол елдің баласымын, төрінде жақсылардың сөз бастап бақсын арман. Бұл тойды ойдағыдай